үш жыл бұрынғы пандемияның қазақстандықтардың қалтасына сірі әлі тоқтаған жоқ осы уақыт аралығында азаматтарымыздың несиесі отыз пайызға өсіп кеткен қазір халықтың банк алдындағы жалпы берешегі 15 бүтін 16 триллион теңгеге жетті бұл қарыздың алпыс пайызы тұтынушылық несие 34 пайызы баспана ипотекасы болса 6 пайызы несие сияқты өзге қажеттіліктер үшін алынған дегенмен қаржы нарығын реттеу және дамыту агенттігінің ақпаратынша қазақстандықтардың жиған қаржысы одан да көп жеке тұлғалардың депозиттерінде 17 триллион теңгеден астам қаржы жатыр